Assalamu alaikum, kurmetli körermendir. Jaŋa jıl qarsaŋında prezidenttiñ tapsırmasımen soğuş ardagerlerine sıy kurmet körsötildi. Elimizdiñ barlıq öñirin kamtıgan aksiyanın qortıntısı qanday? Sonumen qatar jeñistiñ 70 jıldıgın qalay ötküzüdi jospırlap otırmız. Osı jäne özge de sawaldarga jawap izdeu üşin studiyaga Qazaqstan Respublikası ardagerler keñesiniñ törağası Ömirzaq Ozganbay ağamızdı şaqırıp otırmız. Hoş geldiñiz. Rahmet. Bağdarlamamızdı bastamas burun aldın ala tüsürilgen beyne taspamız bar, sol sujetti körüp alıp әңгімемізді ары қарай жалғастырсақ. Бір мың тоғыз жүз қырық бірінші жылы 22 маусымда фашистік Германияның шабуылымен Ұлы Отан соғысы басталды. Фашистерге қарсы тұру үшін жерімізді қорғау үшін ғаламат күш жұмсалды. Бірінші күннен ақ сұрапыл соғыс бүкіл халықтық мағынаға ие болғаны түсінікті. Себебі бұл соғыстағы жеңіліс миллиондаған халықтың болашағы мен жарқын өміріне балта шабумен тең еді. Top patriotik sezim kuştu kaytse de jaudu biz jeñemiz degen sıyaqtı. Oylaymız kazır uaqta keyde ötken ömürdi oyga salasın kartaygan kezde adamnın uayımı ötken ömürdi ölşöw, sonu bağalaw, sonu iyilikten ötküzüw sıyaqtı äňmeler. Solay iyilikten ötküzgen uaqta meydan jügürtken uaqta oylaymız. Biz ke kömektesken iki närse goy deyim. Birinşi jerimizdin keñdigi sonau batıstan Moskvanın tübine deyinge mıñdağan şaqırıp dağı olar aŋay qarsılıkka kezdesip oturdı goy. Ekinşi Kalıktıñ sanının köptügi. Al bükül Kazakstan, bükül Sibir, sosun Dalny Vostok, osının barlığı kalık koydu olgan. Sonun barlığı asker kalındı. Ұлы Отан соғысының аяқталғанына биыл 70 жыл толады. Бұл тарихымыздағы ең бір қасіретке толы уақыт болғаны айтпаса да түсінікті. Бір ұлт үшін емес, жалпы адамзат үшін де бұл үлкен сынақ болды. Сұрапыл соғыста ұлы жеңіске жетуде Қазақстанның сіңірген еңбегі зор. Майданда шайқасқан батыр сарбаздармен қатар қазақ жерінен соғыс алаңына жіберілген көмек те айтарлықтай болды. Барлығы фронт үшін, барлығы жеңіс үшін деген ұран жиі айтылған сол жылдары. Биыл миллиондаған отан сүйгіш азаматтың өмірін жалмаған сұрапыл соғыстағы жеңіске 70 жыл толуына орай бірқатар мерейлі шаралар ұйымдастырылуда. Жаңа жылға орай елбасының құттықтауы осы шаралардың бастамасы болды. Аксия барысында қанша қарт жауынгер қамтылды және қандай сый көрсетілді? Осыған тоқталып өтсек. Жақсы, енді бұл 2014 жыл тарих төрінен тарих текшесінен өзінің орнын алды. Сол жылдың соңғы аптасында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей тапсырмасымен бүкіл елімізде ардагерлер арасында ерекше бір акция өтті. Бұл акция бойынша біздің елімізде қазіргі қалған 5115 Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерге қошамет көрсетілді, құрмет көрсетілді. Елбасының құттықтауы жеткізілді. Елбасының сәлем сауқаты жеткізілді. Бұл шаруаның барлығы облыс әкімдеріне, Алматы, Астана қалаларының әкімдеріне, аудан қалаларының әкімдеріне тапсырылған болатын. Сол ардагерлердің үйлеріне барып, осы елбасының жылы сөздерін жеткізіп, ардагерлерді көтеріп тастады. Бұл кейде осы жылы сөз жетпей жатады. Ардагерлеріміздің көбі төсекке таңылған, орта жасы 90 жастың ожақ бұжағындағы адамдар, бұлардың өмірде көп мұқтаждығы бар. Сол мұқтаждықтың біреуі кейде осы жылы сөз, ол кісілердің еңбегіне берілетін баға осы жағы жетпей жататын еді. Бұл біздің елбасымыздың бір өте үлкен көреген шаруасы болды. Бұл акцияда бірінші жаңа жылмен құттықталды. Бұл 2015 жыл келе жатқан қой жылы. Сол жылмен құттықтап, содан кейін осы 2015 жылы кең көлемді ауқымды бүкіл адамзат атап өтетін 1941-1945 жылдағы соғыстың жеңіспен аяқталғандығына 70 жыл толуына байланысты үлкен өтетін шараменен құттықтады. Бұл шын мәнінде де сол ардагерлерімізге үлкен күш қуат берді. Серпіліп қалды ақсақалдар.
Sol köp деген мына телехабарларды да көрүп жатırmız. Баспасөздүн бетинде де жарыяланып жатır. Ел басына арнайы ықыластарын билдирип, алгысын айтып жаткан аксакалдарыбыз. Кай кайсы да осы бул бастаманын жана бир ерекшелиги бул тәуелсиз мемлекеттер достастыгынын ичиндеги эң алгачкы колго алынган чарба эле. Ел басымыз кай кезде де осы тәуелсиз мемлекеттер достастыгынын башчылары менен кездешкенде биринчи болуп осы маселени колдоп көтөрүп жүр. Бул Ашхабаттагы кездешүү болсун, Минскидеги кездешүү болсун, башка кездешүүлөрдө да. Себеби бул алыста калган согуш деп эсеп айтатын болсок да, 70 жыл убакыт өтсө да, сол согуштун жарасы айыл толук жазылган жок. Көптөгөн үйлөрдө аталарын, әкелерин жоғалтқан балалардың әлі бүгінге дейін аналардың сол соғыстағы кеткен боздақтарын жоқтаған үні әлі естіледі. Сол бұл адам баласының тарихындағы ең бір қиямет қайым соғыстардың бірі болды. Осы соғыс тікелей Қазақстан аумағында жүрмеді дегеннің өзінде қазақстандықтардың осы соғыста жеңіспен аяқтауға қосқан үлесі ерекше болды. Жауға атылған 10 оқтың 9-ы Қазақстанда жазылды деген статистиканы жиі айтамыз. Сол жылдарда жау қолында қалған көптеген завод фабрикаларда Қазақстанға әкеліп, Қазақстанда олар соғыстың мақсатына жұмыс жасай бастады. Соғыс өңірінен көшірілген қарттар, балалар, балалардың үйлері, интеллигенцияның өкілдері Қазақстанға келіп орналасып, сол жұмыс жасай бастады. Бұның барлығы үлкен шаруа еді. Сол жылдарда қазақ халқы өзі шалқып бай отырмаса да, бары менен соңғын көсек наны менен түйесінен сауған не болмаса малынан тартқан азғантай сүті менен бөлісті. Ешкімді жатсынбады. Ол кездегі біздің аналарымыз, үлкен ақсақалдардың барлығы күні бойы халқоздың, сапқоздың малын баға жүріп, кешке келіп үйге майданға жылы киімдер тоқитын еді. Қолғап, қолғап, жылы киімдер. Солардың барлығын майданға жіберетін еді. Бұлар майдандағы жеңіске өлшеусіз үлес қосты. Сол кездегі ұранның барлығы бәрі майдан үшін, бәрі жеңіс үшін деп аталатын еді. Ал енді Қазақстанның өзінен кеткен бұрынғы әскер қатарында қызмет жасап жатқан 170 мыңдай адамды санамағанда, тек соғыс жылдарының өзінде 1 миллион 200 мыңнан астам азаматтар соғысқа аттанды. Сол азаматтардың жартысынан артығы елге оралмады. Олардың барлығы қан майданда шейіт болды. Мінекі осындай ауыр салмақты күшпенен келген жеңіс, сол жеңістің 70 жылдығының қарсаңында отырмыз. Өкінішке орай бүгінгі адамзат, бүгінгі тәуелсіз елдер достастығындағы мемлекеттер соғыстың сабағы туралы әртүрлі әңгіме айтатын дәрежеге жетті. Бүгін сол Ұлы Отан соғысын фальсификациялау, не болмаса ол туралы алуан түрлі әңгімелер айту кең өріс алып бара жатыр. Кейбір жерлерде соғыста ерлік көрсеткен кеңес үкіметінің жауынгерлеріне қойылған мемориалдық комплекстерді, ескерткіштерді құлатып тастауға дейін барып жатқан жерлер бар. Прибалтикада елдер 9 мамырды біз тойламаймыз. Бұл біздің еліміз үшін оккупация күні дейтіндеге дейінгі барып жатыр. Украинадағы жағдайды естіп көріп жатырмыз. Соларды көріп отырып, Қазақстандағы жасалып жатқан жағдай біздің елбасымыздың өзінің тікелей бастауы менен осындай деңгейде барлық соғысқа қатысқан азаматтарға қошамет көрсету бұл ерекше жағдай. Бұл адамгершілік үлкен парасаттылықтан туып отырған жағдай. Сондықтан біз өз еліміздегі осы Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлерге көрсетіліп жатқан қошаметті бұл тәуелсіз мемлекеттер достастығының бірде бірінде жоқ жағдай. Ерекше кәдімгі осы адамдарға көрсетіліп жатқан құрмет деп бағалап отырмыз. Дұрыс екен, жақсы сөз жарымырыс деп қазақ бекер айтпайды ғой жалпы. Жаңа жыл қарсаңында ардагерлерді ардақтау бұрын соңды болмаған шара болды бұл енді. Шынын айтқан кезде. Бұл игі іс дәстүрлі түрде жалғасын таба ма болашақта? Менің өзімнің ойым қоғамның адамгершілік нормасы ол елінің қарттарына және жас балаларға көрсетілетін қамқорлық арқылы өлшену керек деп ойлаймын. Мен жақында Шығыс Қазақстан облысында титан магний комбинатында ардагерлердің бастаушы ұйымының жұмысымен таныстым. Осы ұйымды басқарып отырған Әсем Мамытова деген қарындасымыз сол ұйымның, сол заводтың, комбинаттың президенті екен. Сол кісі мынандай бір жақсы пікір айтты.
Қазір комбинаттың 1700-дей ардагер үйімі бар. 1700-дей адам сол ардагерлер үйімінде біріккен. Мен әр бір мереке сайын ардагерлермен кездесуге асығып тұрамын деді қарындасымыз. Сол ардагерлерге арнап дастарханын жайып, ол кісілердің баталарын алып, шешілмеген мәселелерін шешуге көмектесіп жатады. Ал енді ақыл кеңестерін тыңдап тұрсыз ғой. Сосын ол кісі былай деп мынандай әңгіме айтты. Мен ардагерлерді әркім әртүрлі көзқараста. Мен ардагерлерді масыл жандар деп есептемеймін. Олар мені үнемі ақылдасып отыратын біздің заводтың кеңесшілері деп есептеймін. Сондықтан үнемі олармен кездесуге мен асығып тұрамын. Деген әдемі әңгіме айтты. Шын мәнінде ардагерлердің өмірлік тәжірибесін, олардың өмірлік көзқарасын тиімді пайдалана берсек, білсек, біз ұтпасақ ұтылмаймыз. Аксия туралы айтып отырмыз әңгімеміз негізінде. Осы мұндай аксия біздің елде ғана ұйымдастырылып отыр ма? Жоқ әлде болмаса біздің мына көрші мемлекеттерімізде де ұйымдастырылды ма? Өзіңіз былай салыстырып, саралап көрдіңіз бе? Біз саралап қарап отырмыз. Бұл сәуелсіз мемлекеттер достастығының ішіндегі ең бірінші ел біздің еліміз бастап отырған бұл акцияны. Бұл акцияны бірінші бастап отырған біздің елбасымыз. Бұл сол ардагерлерге деген қамқорлықтың айқын көрінісі. Бұл сол ардагерлерді аялаудың үлгісі. Бүкіл елге үлгі көрсетіп отыр елбасымыз. Ат үстінде жүрген көп азаматтарымыз бар. Қолында билік бар. Ардагер ағаларға материалдық, моральдық көмек көрсету мүмкіндігі бар. Сол азаматтардың бәріне үлгі бұл. Сондықтан біз алдағы уақытта осы бағытта көптеген шаруалар облыстарда да, аудан қалаларда да кең көлемді ауқымды жүргізілетіндігіне сенімдіміз. Қазір енді елімізде жалпы біз енді әртүрлі цифрларды айтамыз. Қанша соғыс ардагері бар қазіргі таңда? Қазір енді жалпы еліміздегі бар ардагерлердің санын айттым. 1,900,000 деп, соның ішінде Ұлы Отан соғысына тікелей қатысқан 5,115 адам. Өкінішке орай оның тең жартысынан астамы төсекке таңылған, денсаулығы кем азаматтар. Ал енді мына тыл ардагерлері болатын болса, бұл қазір 190,000-дай адам. Осындай цифрлар бар. Енді жеңістің 70 жылдығы міне көзді ашуыңаша келіп қалады. 4-5 ай деген қазір ақ өте шығады. Оңға дейін енді өткізетін үлкен-үлкен өзіміздің шараларымыз бар. Қызыл алаңға қаншадан барады бізден? Кімдер барады? Енді бұл мәселелер қазір нақтыланып жатыр. Қызыл алаңда өтетін парадқа Қазақстаннан үлкен делегация барады. Оның жүріс тұрыс мәселелерін елбасымыз 2-ші 42 күні парламенттің палаталарының біріккен мәжілісінде ашық анық айтты. Аудан қала әкімдеріне тікелей тапсырма берді. Бұл адамдар жүріс тұрыстың кезінде ешқандай қиындық көрмеу керек. Барлық мәселесі қонақ үйі, жүріс тұрысы, транспорт шығындары түгел шешілу керектігі туралы айтқан болатын. Және осындай парад, осындай үлкен жиын біздің еліміздің астанасы Елордамыз Астанада да өтеді. Бұндай жиындар әрине барлық облыс орталықтарында да өтеді. Сол арамызда жүрген Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, тыл ардагерлеріне үлкен көңіл бөлініп, назар аударылып, оларға қошемет көрсетіледі. Қаһарман ата әжелеріміз жеңіс мерекесінің қандай шарапатын көреді сол күні? Қандай шарапат көреді? Не көрсете аламыз деп ойлап отырмыз. Бұл енді қазір біз мына сол соғыс жылдарындағы үлкен азаматтардың ерлігін халықтың жадында ұмытылмауына қамқорлық жасап жатырмыз. Кітаптар шығады, журналдар шығады, кинолар шығады. Қазір біз мына еліміздегі бар телеарналар арқылы осы жұмысты кең ауқымды жүйелі түрде жүргізіп жатырмыз. Және осыменен қатар айта кетуіміз керек, мына мемориалдық жұмыстар одан әрі көрсе алады. Мемориалдық жұмыстар дегеніміз мына соларға сол ұлы бабаларға, батырларға қойылған мемориалдық тақталар, мемориалдық кешен комплекстер, олар ескерткіштер, тағы басқалар. Мысалы, қазір осы Алматы қаласының өзінде сол жерленген жауынгерлердің басындағы бейіттеріне күтім жасау мәселесі 500-ге жуық осындай қорымдардың басындағы жұмыстары тиянақталды. Ал енді Шығыс Қазақстан облысында мына жауынгерлік даңқ сол үш орденнің толық кавалеріне, яғни сол үш орденнің толық иегеріне, солардың басына қазір биік стелла қою мәселесі шешіліп жатыр. Осындай жұмыс қазір Қостанай облысында да жалғасып жатыр. Бұл жұмыстың барлығы қай бір жерлерде сол
Ұлы Отан соғысына қатысқан жауынгерлерге қойылған ескерткіштерді трактормен сүріп тастап жатса, біз қазақ елінде олардың әруағын ардақтап, олардың адам баласын фашистік шумадан азат етуге қосқан үлесіне осындай үлес қосып жатырмыз. Мен сол жақында Мәскеуде өткен халықаралық одақ деп аталатын, оның ұйымдастыру, үйлестіру кеңесі деп аталатын кеңесте баяндама жасап, Қазақстанда ардагерлердің жасап жатқан жұмысы туралы айтып, сол жиналған бүкіл солардағы бұрынғы СССР-дің кеңестер одағының құрамына кіретін елдердің бәріне соларда отырған жиналыс мынандай қорытынды шығарды. Бүгінгі Қазақстанның жүргізіп жатқан жұмыстарын озат тәжірибе ретінде бүкіл тәуелсіз мемлекеттер достастығына ұсыну керек. Және оның төрағасының жасаған баяндамасын орталық прессада басып шығарып, оны халыққа дәріптеу керек. Жеткізудің жолдарын ойластырды. Әр шаңырақтан жоқ дегенде бір екі адамдан барды ғой сол кездерде. Бұл енді үлкен біздің әсіресе осы басқа республикалар демей, біздің Қазақстан үшін бұл енді бір өте бір естен кетпейтін дүние ғой. Қазіргі уақытта екінші дүниежүзілік соғыстың ғылыми тарихы мен саяси тарихы сапырылысып жатыр, шынын айтқанда бір біріне араласып кетті. Тарихшы ретінде ара жігін қалай ажыратқан болар едіңіз осының? Енді менің бір айтайын дегенім, бұл мына соғыс туралы алуан түрлі көрсеткіштер бар, алуан түрлі пікірлер бар. Мысалы, Ұлы Отан соғысы кезінде кеңестер елінің шығыны қанша болды деген сұраудың өзі әлі күнге дейін нақтыланған жоқ. Қазіргі көбірек айтып жүрген цифрымыз 27 миллион адам шығын болды деп айтамыз. Сол сондай адамнан халқын жоғалтты деп айтамыз. Сол сияқты соғыс қашықта қалғанмен әлі де болса оның тарихын зерттеу, көптеген тарихи фактілерді айналымға, ғылыми айналымға жеткізу мәселесі әлі де күн тәртібінде тұр. Біз де осы бағытта қазір біраз жұмыстар жасап жатырмыз. Шығатын кітаптарымыз бар. Қазір Мәскеуде осындай кітап дайындалып, соған бір үлкен тарауын қосып жатырмыз. Ал енді бұл мына тарихи аражігін ойластыру, бұл халықтың басына келген үлкен трагедия болды. Бұл трагедия енді сол Ұлы Отан соғысына қатысып келген үлкен ағаларымыз, әкелеріміздің айтып отыратын сөздерін еститін едік. 40-шы жылдардың соңында, 50-шы жылдарда, 60-шы жылдарға дейін келді. Ай, осы азаматтар жоқ деп айтпаңызшы. Осы тек соғыс болмасыншы. Соғыс болмаса барлық мәселенің бәрі шешіледі деп отыратын. Өзіңіз басқарып отырған осы ардагерлер кеңесінің төрағасы ретінде жалпы осы жұмыстың тыныс тіршілігіне ептеп тоқталып өтсеңіз. Ардагерлер ұйымында 10 мыңнан астам бастаушы ұйым бар. Бұл 10 мыңнан астам бастаушы ұйым 280-ге жуық аудандық, қалалық және кейбір салалық министрлік ұйымдарға біріккен. Олардың өзі барып 14 облыстық және Алматы, Астана қалалық ұйымдарына біріккен. Біздің мінекей қазіргі ұйымымыздың құрылым структурасы осындай. Осының ең жоғары жағында орталық кеңес басқарып отыр. Орталық кеңестің құрамында қазір 10 шақты азамат қызмет жасап жатыр. Бәрі дерлік ардагерлер, ардагерлерге тән қойылатын мәселелердің барлығы оларға таңсық емес, бәрі жақсы біледі, солардың ортасында өскен. Осымен қатар біздің орталық кеңестің жанында жекелеген комиссиялар бар. Бұл комиссиялар біреуі жастардың арасындағы жұмысты, біреуі медицина саласындағы жұмысты, осындай әртүрлі салаларды бөліп-бөліп алған. Солардың барлығын жұмысы 5 жыл сайын өтетін съезде, жыл сайын өтетін пленумда, 90 сайын өтетін президиум мәселелерінде қаралып отырады. Енді көрерменге айтатын тілегіңізді де тыңдасақ. Енді менің айтайын деген мәселем мынау болып отыр. Қарттарымыз бұл біздің байлығымыз. Қарты бар үйдің қазынасы бар деп айттым. Кезінде Махамбет өтеміз сол айтқан екен. Қарттары егер болмаса жастары болар дивана деген екен. Сол жастарға үлгі көрсетіп алдын бастайтын бұл ардагерлер, ақсақалдар, қариялар. Сондықтан біз тек ардагерлерді 9 майда, не болмаса 1 қазан қарттар күні өткен кезде ғана ескеріп қоймауымыз керек. Қарттарымыз сол үнемі ат үстінде жүрген азаматтардың
ұжым басқарып отқан басшылардың елдің зиялы қауымының жадында үнемі болуы керек. Қартымызды біз аялай білуіміз керек. Қарттарымыздың батасын алсақ, олардың алғысын алсақ, ат үстінде жүрген азаматтардың талаптары да оңынан болатындығына мен сенімдімін. Қарттарымыз аман жүрген кезде біздің болашағымыз мықты болатынына біз де сенімдіміз. Рахмет. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы Ардагерлер Кеңесінің төрағасы Өмірзақ Озғанбай болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmp.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада кездескенше сау саламат болыңыздар.